Ал Көктектідегі жұртты жолға жытты. Шығыс Қазақстандағы бұл ауданда бір ауылдан бір ауылға қатынау мұң. Жыл сайын тек қол тегізіп тегістеп, құм төге салатын жолдар күзге қарай қайтадан тоз-тозы шығады. Тілшілеріміз сол ауданға барып осында жолдардың азабын тартып айтты. Иә, жолдың жайын жүргеннен сұрау керек. Біздің көргеніміз көңіл көншітпеді. Көлігіміз бір емес, бірнеше сында. Жолдар жоқ. Жол болса өстіп отырамыз ба? Дөңгелек жөндеп. Неге ауданға кіргелі осымен екінші рет дөңгелек ауыстырып жатырмыз. Аудандағы жол жайын осыдан ақ байқауға болады. Халел Орызбаев Көкжайық ауылында тұрады. Қазір Үлгілі Малшы ауылына қонаққа барып қайтып келе жатқан беді. Енді үйіме бір жетсем көлігімді жөндеуге қоямын дейді ол. Ақырын келіп жатырмыз. Сол қатты жүре алмайсың. 30-40 одан ары жаман жолмен жүре алмайсың. Мынандай тіпті біздің көліктерге аласасты өте нашар жолдар. Қадағойын жиі ремонттайсың міне. Өйткені шұңқырларды ұстап алсаң развал жасау керек, басқа немелерін ауыстыру керек. Ал автобус жүргізушісі Салават Жолаев тек көлігіне емес, ондағы бір топ бала өмір үшін алаңдайды. Бірнеше жылдан бері шағын ауылдардан мектепке бала тасып жүрген ол, оқушыларды діттеген жеріне аман есен жеткізгенше жанын шүберекке түйіп отырады екен. Жол жаман, жол істемейді. Шұңқыр-шұңқыр жүр. Балар тасымыз, балаларға қиын, шаң толып кетеді автобус. Бірішкені нет қойды, не асфальт салмайды. Кезіскендердің барлығы да осылай деп шағымдалынды. Бірақ аудан ішіндегі жолдар қанағаттанарлық деп салды бізге. Сол жақтағы сала өкілдері. Қазір Үлкен-Бүкен, Көкжайық, Үлгілі Малшы бағытында жұмыс жүріп жатыр. Өйткені осы жол 7-1-ді елді мекенді аудан орталығымен байланыстырады. Осы жолдың бойында тағы Қарағанды көліне ауылына апаратын жол бар. Ұзындығы 25 км. Енді осы жолдан кейін сол ауылға баратын жолды да тегістеу және ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі ол ауылға да. Тағы да айтайын дегенім, осымен қатар жаңағы бізде Қараөткел ауылына кіре беріс жол ұзындығы 30 км. Оған біз биылғы 21 жыл тегістеу жұмыстарын жүргіздік. Чоғылбай ауылына кіре беріс жол 15 км жолға қазір тегістеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ағымдағы жөндеу деп айтып тұрғаны құм сеуіп тегістеп шығу ғана. Сондықтан бұл қолайлық көпке шыдамайды. Күзде жолдар қайтадан қаз қалпына түседі. Өйткені асфальт төсеп, сапалы жөндеу жүргізуге миллиардтаған қаражат керек. Аудан бюджеті оны көтермейді. Жалпы биыл облыс бойынша ауылдық жерлердегі 300 шақырымға жоқ жолымен көше жөнделеді деп жоспарланыпты. Ол үшін 7 миллиард теңгеге жоқ қаражат жаратылмақ. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстаннан, Хабар 24.